Ассалаумағалейкум. Кеше менің өмірімде бір жағдай орын алды. Көшеде осылай жаяу кетіп бара жатыр едім. Бір қыз амандасып, бақшаңызға саламатсыз ба деп. Мен енді ол қызға қарап тұрмын, бірақ танымадым. Ол да түсінді-ау деймін, менің есімім Жанар болады. Мен сіздің YouTube-тан, TikTok-тан роликтеріңізді көріп жүрмін. Сізге бір сұрақ қойсам болады ма деді. Жанар, қоя бер. Мынау костюм шалвар киген, аяғындағы аяқ киіміне қарасаң, түріңді көруге болады. Астында көлігі бар. Осындай азаматтар шындық туралы бір ауыз айтуға қорқады. Рухы жоқ. Осындай ер азаматтарды сіз еркектердің қандай түріне қосасыз деді. Мен қатты таңғалдым мына сұраққа. Жанар дедім. Мен сен анандай еркексің, сен мынандай еркексің деп оларға өйтіп айтатында ешқандай құқым жоқ дедім. Біріншіден. Екіншіден, әр еркек ойланып өзін бір сүзгіден өткізіп алсын. Мен қандай еркекпін? Сосын мен Жанарға бір сұрақ қойсам болады ма дедім, қойыңыз деді. Жанар, қызым, бұл сұрағың неден туындап тұр деп едім. Көзіне жас алды да бұрылып, сау болыңыз деп кетіп қалды. Енді мен сезіп тұрмын. Сездім. Бұл қыз өзіне жақын адам туралы әңгіме қозғап тұрған. Бұл жерде мен қазір бір ер азаматтың бір намысына тиін деп бұл әңгімені қозғап отқан жоқпын. Мен бұл әңгімені қозғап отқаным, біздің керемет жастарымыз өсіп келе жатыр екен. Өте керемет. Қазақстанның келешегі керемет болады. Оған ешқандай күмәндарыңыз болмасын. Мынау билікте жүру ол білімнен емес, мінездегі адамдар жақсы нәтижеге жеткізеді. Білімде емес, мінезді адамдар жақсы нәтижеге жеткізеді. Бізде өте керемет мінезді жас балдарымыз, қыздарымыз өсіп келе жатыр. Бұған тек қана қуана беру керек. Өткенде TikTok-тың да бір жас баламның бір ролигін көріп қалдым. Ол да бір 7-ші сынып па, 8-ші сыныпта оқитын бала ма. Өте бір маңызды тақырыпты көтерді. Оны адамға жақсы жеткізе білді. Көріп отырсыздар ма? Біздің қандай жастарымыз бас көтеріп келе жатыр. Сіздер ойланыңыздар. Мен сіздерге сәттілік тілеймін.